Қазақстан Республикасының консул жәрдемшісі Ержан ағамызды ортаға сөзге шақырамыз. Саламатсыздар ма, құрметті жиналған қауым, қадірменді ағалар, әпкелер, жеңгелер, тәтелер, ұмадығыз бауырлар. Бүгінгі Қытай Халық Республикасынан келіп отырған қонақтарымыз, құрметті ағалар, Қытай Халық Республикасынан келіп отырған мынау бүгінгі осындай Түркиядағы осындағы өмір сүріп жатқан қазақтарға басқа шетелден Қытай Халық Республикасынан келіп отырған қазақ бауырларымыздың сәлемдемесі мынандай бір жақсы бір концертті. Бұл екі мемлекет қазақ халқының әлемдегі әр түкпірінде орналасқан қазақтардың өзара ынтымақтастық бірлігі деп табамыз. Білеміз, мынау қазақ мәдениетінің, қазақ өркениетінің, қазақ әндерінің, қазақ өнерінің барлық жерде бірдей теңдей таралуына сіздер үлкен еңбек сіңіріп жатырсыздар, сенеміз. Бұл осы мынау жылда ұйымдастырып жатқан қазақ өнерпаздарының осындай бір кезекті жақсы бір концерті деп, жақсы бір мәдени байланыс деп білеміз. Осындай мәдени жақсы жиналыстарымыз, осындай шараларымыз көбейе берсін. Және мынау қазақ өркениеті әлемге танып, мынау Азия, Еуропа дейміз, әлемнің түкпір-түкпірінде қазақ әндері, қазақ өлеңдері жайнап шыға берсін. Және осы қазақи дәстүріміз әлемге жайыла берсін. Барлықтарыңызға, жиналған қауымдарға еңбегіңізге мықты саулық, отбасыңызға амандық және барша жақсылықтар тілеймін.